Бірлік болмай, тірлік болмас, солтүстік қазақстандықтар қандай жағдай болмасын, бірліктен, бейбітшіліктен айырмасын деп тілейді. Ел ішін ерткі салғандардан аулақ болып, көп күткен тәуелсіздігіміздің тұғырлы болғанын қалайды. Сонымен қатар әрине сындарлы сәтте дұрыс шешім қабылдап, халықтың қамын ойлаған президент пен әрі өңір әкімдеріне сенім білдіріп отыр. Президент бірнеше нақты шешім қабылдап тапсырмаларды жүктеді. Бүлікке заңсыз қымбатшылыққа жол бергендер жауапқа тартылады, деді президент. Кейбір облыстар шеруден кейінгі шығын есептеп жатқанда солтүстіктің тұрғындары барынша сабырлық танытып араңдатушылыққа ермеуге тырысты. Халық барын бағалай білді. Вышли погуляли, нашли нам. Нам нечего бояться, мы спокойно. Да такие ребята у вас стоят везде, охраняют нас. Я сегодня им говорила, огромное вам спасибо, говорю, мальчики, да вы замерзли в ботиночках, вам ничего не дают теплые, меховые какие-нибудь унты. Так что мы правда рады, очень рады. Тишина, покой, смотрите как. Самое главное, всем весело, мир. Мирно, да. Главное мирно, нам между казаками и русскими. У нас вот столько друзей казаков. Все хорошо, все жахся. Сараньте внимание не брать все это. А так, что, если все внимание брать, тогда и страшно вообще на утро и выходить. А так все хорошо. Қазір кезде айтаққа еріп, ереуілге шықпай, елдігімізді аман сақтап қалу маңызды. Халықтың талабы мен мұң мұқтажын билік естіді. Мәселелердің бір қатарын шешу үшін бірнеше қадам жасалды. Ол мемлекеттік телеарналардан хабарланып жатар. Біздің халқымыз әрине сабыр сақтау керек. Бүгінгі күнімізден айырылып қалмайтындай, тәуелсіздігімізден айырылып қалмайтындай шешімдер қабылдауымыз қажет. Сондықтан еліміздің болашағы үшін әрқайсымыз жауаптымыз. Әрбір отбасы жауапты, әрбір ана, ата-ана, әрбір ұстаз жауапты. На балаларымызды сабырлыққа, төзімділікке, балаларымызды әділдікке тәрбиелеуіміз керек. Осындай жағдайда на құқықты, белгілі бір заңдылықты сақтау, тәртіпке бағыну деген сияқты дұрыс тәрбие беруіміз керек. Ата-бабамыз аңсаған егемен елдің іргесін сөкпей, болашақ ұрпаққа сақтап қалу бізбен сізге аманат. Тілі мен түрі, діні мен ділі бөлек болса да, көк тудың астында тұрып жатқан ағайынның арманы бейбіт өмір. Оны сақтап қалу өзгенің жетегінде жібермеу өз қолымызда. Гүлнар Сайлауқызы, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.